Plus. Ашамыз ба? Ашайық. Ал аш енді. Мүмкін емес. Бұл ойында бәрі мүмкін. Себебі өмірдің өзі ойын. Қазір менде ақша жоқ. Бір аптада тауып берем. Сен мені білесің ғой. Бір апта көп. Шамаңа қарап ойнау керек. Картадағы қарыз қасиетті парыз екенін өзің білесің. Үш күн уақыт саған. Ұқтың ба? Аллаху акбар. Аллаху акбар. Алло. Әйгерім, мен келдім. Келдің бе? Аға, мен бір жерге барып келсем деп едім. Жарайды, кешікпей кел. Сәлем. Сәлем. Жүр. Мойнына тағып алған әдемі зат не нәрсе? Бұл арлан қасқырдың түсі ғой. Тіл көзден жамандықтан сақтайды. Әйгерім, вискиден алып отсаңшы. Талғат, мұның артығы емес пе? Даяшы, тағы қайтала жүрші. Әйгерім, виски іші. Талғат, мен виски ішпеймін ғой. Ішпесең, ішіп көресің. Өмірде бар нәрсенің дәмін татып көру керек. Дұрыс па, әйгерім? Ішсе. Жоқ, әре болма. Мен ішпеймін. Жоқ.
И не болды өзінші боба? Көргенбіз сен сияқтылардың талайын. Басында сен сияқтылар тулайтта, ал кейін шырылдай. Бауырым. Кетші баре. Өй, бауырым. Сүмелек. Кімге звонда батсын? Кімге? Еш кімге. Тоқта! Кімсің не? Бауырым, неге менің қарындасымды ренжітесің? Сен бірінші біліп алса, кім-кімді ренжіткен? Қыз баласын сыйламайтын қандай жігітсің сен? Сенің де қарындасың бар шығар? Сенің де қарындасыңды ренжітсе дұрыс көресің бе? Сен маған ақыл үйретпек қойша? Түсіндің бе? Алло, қазір барам үйге. Бауырым, тоқта. Телефоныңды неге алмайсың? Гүлжан. Гүлжан, сені кім ренжітті? Бильярдтағы Асқар ғой. Асқар? Көрсетемін мен оған. Да! Бауырым, менің қарындасым саған жеңіл жүрісті қыз емес. Сен мен тыңдап ал. Егер сенің қарындасың өте тәрбиелі болса, мен бірге түнгі клубқа барама? Сен соны ойланып көрдің ба? Арап, қарашы бізге кім келді? Менің қарындасым сұрауы жоқ деп ойладың ба? Әлде менің кім екенін білмедің бе? Бауырым! Қарындасың соншалықты пәк болса, бильярдта өңшең еркектердің арасында неге жүреді? Әлде сенің қарындасың бильярдқа құмар ма? Егер қарындасыңды жақсылап тәрбиелемесең,
Онда? Осы мен әлі әңгіме біткен жоқ. Әлі кездесеміз. Келіп тұр, осындамыз. Талғат бей. Түй. Сенің де қарындасыңды ренжітсе дұрыс көресің бе? Әрқашанда сабырлы және кешірімді бол, бауырым. Тезірек жазылып кетуіңді тілейм. Иә, жағдайыңыз қалай? Жатқаныңызға біраз уақыт болды. Жазылайын дедіңіз бе? Аллаға шүкір, кішкене тәуір болдым. А, айтпақшы, мынау сіздікі ме? Иә, оны қайдан алдыңыз? Өткенде жол апаты болған жерде дәрігерлер тауып алыпты. Сіз өз-өзіңізге келгеннен кейін қайтарамыз деп ойлағанбыз. Мұны сәндікке тақтыңыз ба, жоқ әлде біреудің сыйлығы ма? Бұл қасқырдың тісі ғой. Бәле жаладан жамандықтан қорғайды. Қызық екен. Әйткенменде сізді жол апатынан қорғай алмай қалды ғой. Көңіліңізге келмесін. Мен мұндайға сенбеймін. Қазақта қасқыр қасиетті жануар болып саналады ғой. Ол дұрыс қой. Бірақ аңшының оғынан өзін сақтай алмаған қасқыр сізді қалай сақтасын? Сауығып кетуіңізге тілектеспін. Иә, мына қарындастың сөзінің жаны бар. Мен өмірде көп қателесіппін. Расында да өзін оқтан қорғай алмаған қасқырдың тісін маған қорғаныш болады деп те алжасыппын. Бұл жалғанда біреуге жасаған жақсылығың да, жамандығың да жаңғырық сияқты қайта айналып өзіңді табады екен. Өткен күндеріме көз жүгіртіп көрсем, біреуге жасаған жақсылығым жоқтың қасы, ал оның есесіне теріс қылықтарым жетіп артылады. Жігіттердің арасында арзан абыройға мастанып көк жал қасқырдай күй кешкеніме мәз болыппын. Мына кішкентай кітапты оқи отырып, мен өзіме үлкен ғибрат алғандаймын. Жүрегіме бір нұрлы сәуле құйылғандай, сол әлсіз сәуле санама да жарық беруде. Үміт, үміт оты, жарқын өмірге деген құлшыныс. Сен бауырме, өз жөнімен жүре беріш, естің ба? Араласпа! Мың асқанға бір тосқан дейді. Менің қазіргі хәлім
өз өмірімнің айнасы ғой. Ешкімге өкпелеудің жөні жоқ. Бәріне өзім кінәлімін. Ендігі өмір жолымның қандай болары белгісіз. Бірақ жақсылыққа қарай бет бұрарым анық. Өмір өзен, тіршіліктің толқынына, тағдырлар тоғысына, өз құшағына қайтадан алшы мен. Жаны жаңарған, жүрегі тазарған баланды қабыл.